Süleymaniye cemaati Maturidi akidasına осы тұстан қайшы болып келеді. Мен Maturidi айтады. أما بعد فإن وجدنا الناس مختلفي المذاهب في النحل في الدين متفقين على اختلافهم في الدين على كلمة واحدة أن الذي هو عليه حق والذي عليه غيره باطل. Biz adamlarda qaraymiz deydi. Adamlar жер бетінде әртүрлі мазхабта, қарасаң, анау бір мазхаб, анау бір мазхаб, анау бір мазхаб. Бәрі біледі, бәрі әртүрлі мазхаб екен. Әртүрлі мазхабтағы әрбір адам біледі, ол өзінің ақиқатта басқа бір ақиқатта емес екен да. Әрқайсында өзінің алдында өмір сүріп кеткен ғалымдар бар, солардың артынан ұстанамын деп айтады. Енді осы жерде Матурidi айтады. Фасабата онда бекітіледі дейді. Әнні тақлида біреудің артынан еру лайса мимма ю'зару сахибуху. Сол біреудің артынан еруді ұстанған адам, ол ертеңгісін үзірленбейді. Мен анадан ұстандым ғой, демек мен ақиқаттан мен білмедім, үзірленбейді дейді. Ли исабати мислихи дейді. Не үшін дегенде, өйткені қарама-қарсыдағы топ, который сенікін дұрыс емес деп шығарып тұрған. Ол да айтып тұрған жоқ па? Мен пәленшенің артынан еріп тұрмын деп дейді. Неге сен қарама-қарсы топты онда жоққа шығарасың? Ол да біреуге артынан еру арқылы дұрыс деп есептеп тұрса өзінікін дейді. Яғни былайша айтқанда сен уже біреудікін дұрысқа шығара алмайсың, потому что ол да ереді. Аля аннаху лайса фихи сива касратил адат дейді. Айтады, бұл жерде тек қана бір сандардың көбеюі болмаса басқа ештеңе жоқ дейді. Бұның мағынасы не? Мысалы, маған келіп талапкер айтса, сіз Матурidi ақидасында неге деген кезде мен айтсам, Матурidi ақидамын, өйткені менің пәленше ұстазым Матурidi ақидасында болды десем. Ол менен сұрақ қойды, жарайды, а пәленше ұстазыңыз неге Матурidi ақидасында? Өйткені оның пәленше ұстазы Матурidi ақидасында десем. Ол дұрып, жарайды, а оның неге ақиқатта болуы шарт деген, өйткені ол пәленшенің артынан ерді. Үйсіп жалғаса берсе да, просто адамдардың аталуы болады да болды. Неге ол ақиқат жол дегенге дәлел алып келу болмайды. Осы жерден түсінуге болады. Сүлеймания жамағатының бүгінгі таңда ұстазды сакралды қасиетті қылып, және ақидалық мәселелерде ұстазым мені жақсырақ біледі, менен қарағанда, және оның айтқаны маған сену керек деген идеяда жүретін Сүлеймания жамағаты Матурidi ақидасына осы тұстан қайшы болып келеді. Осы тұрғыдан Сүлеймания жамағаты негізі Матурidi мазхабынан дәстүрлі өзіміздің ұстанып жатқан ақидадан осы тұстан кетеді. Менің айтып жатқан Матурidi мазхабы бұл Шәкәрім ұстанған мазхаб, Абай атам ұстанған мазхаб, және оның алдындағы өзіміздің Ахлус-сунна ғалымдарымыздың ұстанған жолы болып есептелінеді. Егер бұл сөзге келіспегендер болатын болса, кез келгенмен бұл мәселеде сөйлесіп беруге дайынбыз деп айта аламын.